Күйесі бар сияқты ғой. Достар, міне, жаңа жасаған болатынбыз, сегіз свечасын ауыстырдық. Сегіз свечасы дәл осындай НЖК болған, оның орнына Денза салдық. Енді басқа свеч болмағасын, Денза салған болатынбыз. Бұлардың сегізі сырт қорып тұрды. Қалай, көлік жақсы болды ғой, да? Иә, кайф болып қалды. Ұшып тұр ғой, ұшып. Жаңа бірінші, екінші скоростьпен. Өлім жүріп тұрады. Үштен кейін вообще ауыспай тұрады скорость. Онда Соның барлығы негізінде бізде дәл мына астына түскен кезде мына коробкада мына штекер бар, міне, майланып шығып кеткен, және де бір екі пин майысқан. Соның барлығын түзетіп болғаннан кейін, сосын сегіз свечтерін ауыстырып істегеннен кейін барлығы жасап кетті. В общем, ризасың ғой? Болды, риза болсаң, осылай. Міне, енді, иә, ВАГ көліктерінде қарайтын боламыз. Ауди, Порше, Volkswagen, барлығында хабарлассаңдар болады. Жаймен жаймен қарайтын боламыз.